Адамның қандай осалдығын кешіруге болады? Көп нәрсені жалып кешіруге болады ғой негізі. Бірақ ең кешіруге болатын осалдық. Өзім кешірімді мен негізі. Адам осы сәтпен өмір сүру керек пе? Жоқ әрине. Болашағын, алдын, осы өмірдің барлығын ойлап өмір сүру керек. Осы сәтпен өмір сүретін болсаң, ол тек қана өмірден ләззат алу ғана болып қалатын шығар. Сондықтан болашақты ойлау керек. Ең маңызды шешімді кімнің көмегімен қабылдайсыз? Ең маңызды шешімді әрине ең бірінші ата-анамның көмегімен. Одан кейін менің өміріме, шығармашылығыма жауапты кісілердің шешімімен қабылдаймын. Уәдеңізге беріксіз бе? Берікпін. Сөзден тайған кезіңіз болмады ма? Сөзден тайған деп айтуға болмады шығар, бірақ ойымның өзгергенін деп айтуға болатын шығар. Өйткені бір қалыпта, бір ойда, бір деңгейдегі сана сезіммен қалып қоймайды адам, сондықтан кейін келе оның тәжірибесі көбеюі мүмкін, немесе ақыл есі одан сайын дамуы мүмкін, түзелуі мүмкін, сондықтан кейде ойдың өзгеруі болады. Өзіңіздің ең жақсы қасиетіңіз? Өзімнің ең жақсы қасиетім? Ең жақсы қасиетім қазақылығым шығар. Өз заманыңыздан бұрын не кейін туғандай күй кешпейсіз бе? Жоқ, ол барлығы Алланың қалауымен пешенемізге, маңдайымызға жазылып қойған дүние, сондықтан осы заманда, осы уақытта, осы отбасыда, осы ортада туылу, осы ортада жүру бұйырған екен, ендеше ол дәл уақытымен болып жатқан дүние деп ойлаймын. Сізде не жоқ? Аллаға шүкір, бәрі бар. Дүниеге келген мезгіл болмысқа әсер ете ме? Дүниеге келген мезгіл мүмкін әсер ететін де шығар. Мысалы, өзім күз мезгілінде дүниеге келгем. Сондықтан енді жалпы шығармашылық жолын қарайтын болсақ, табиғатым да барлығы сондай бір мұңлы, сондай әндерге келетін сияқты. Сол жағынан ғана бір ұқсастық таба аламын. Айтпесе былай адамшылығыма, адамилығыма дүниеге келген мезгілімнің әсер етіп отқан жері жоқ. Қайсысы мықты? Арыстан ба, бөрі ме? Жалпы бөріні, қасқырды қазақпен теңестіріп отырады ғой, қазақпен ұқсастырып жатады. Мысалы қарапайым алып қарайтын болсақ, қолға арыстан үйренуі мүмкін, жолбарыс үйренуі мүмкін, аю үйренуі мүмкін, бірақ адамның қолына немесе басқа жерге қасқыр, даланың тағысы, бөрісі үйрене алмайды. Қиянат көрген кезіңіз болды ма? Жоқ, қиянат көрген кезім болған жоқ. Өлімнен қорқасыз ба? Енді кішкене бір бөлшек, кішкене бір пайызына кез келген адам қорқады деп ойлаймын. Егер тура жолды жүрсең, құлшылығың орнында болса, ондай адам қорықпайтын шығар. Дәл қазір 2 күндік сапарға билет берсе, қай жерді таңдар едіңіз? Әрине өзімнің үйіме, туған жеріме, ата-анамның жанына. Сіздің ең үлкен жетістігіңіз? Ең үлкен жетістігім? Ең үлкен жетістігім осы. Кішкентай кезімнен бастап армандаған мақсатымның орындала бастаған уақыты шығар. Осы өнер жолына келгенім. Өйткені көп адам бір нәрсені қалағанымен тағдыр айналдырып әкеліп, мүлдем басқа жаққа бұрып кетуі мүмкін. А менің армандағаным, ойым, мақсатым орындалып жатыр. Сондықтан ең үлкен жетістігім осы өнерде ойлаймын. Сіз үшін ең ұлы музыкант?
Ең ұлы музыкант. Көп қой негізі ең ұлы музыканттар көп. Мен үшін ең ұлы музыкант Ақан Сері Біржан Салдар. Табиғаттың ең әдемі құбылысы. Табиғаттың ең әдемі құбылысы ол жаздың күні жаңбыр жауғаннан кейін кемпір қосақтың шығуы жар. Әйел адамға тән ең жақсы қасиет. Әйел адамға тән ең жақсы қасиет. Ұстаздық қасиет шығар деп ойлаймын. Өйткені болашағыңды, кішкентай балаларыңды, ұрпағыңды тәрбиелеуде ол кісінің ұстаздық қызметі көп рөл атқарады деп ойлаймын. Өйткені әке басқа жақта болуы мүмкін, әке түзде жүруі мүмкін. Сондықтан ең үлкен қасиет ұстаздық қасиет деп өзім бағалаймын. Басқасын білмеймін. Ер адамға тән ең жақсы қасиет. Ер адамның көп негізі. Мәрттігі шығар. Сіз үшін ең қымбат сыйлық. Мен үшін ең қымбат сыйлық. Ол әрине анамның дүниеге әкелгені ғой. Одан басқа не болуы мүмкін? Өзіңізді қандай жануарға ұқсатасыз? Жалпы қазақ жылқы мінезді халық, жылқыға ұқсататын шығармын. Жалпы бір лас дүниені берсең де жылқы жемейді, немесе кішкене кірленген суды берсең де жылқы ішпейді. Ол оның бойына сіңген сондай қасиеті. Қазақта сондай, жалпы адамзатта жақсы дұрыс адамда сондай деп ойлаймын. Сіз әлсізсіз бе? Оны әртүрлі жағынан қарауға болады. Кейде өзімнің бойымдағы бір жалқаулық немесе дұрыс емес қасиеттерді кейде жеңе алмай жатқан кезде өзімді сол жағынан әлсіз сезінуім мүмкін, бірақ әлсізбін деп айта алмаймын. Егер мүмкіндік болса, қандай тарихи тұлғамен кездесер едіңіз? Опа. Тарихта болған тұлғамен. Абай Құнанбаевпен. Жалпы Абай Құнанбаев атамыз тарихтан белгілі. Ол кісінің үйіне Біржан Салда барған, ол кісінің үйіне Мәшһүр Жүсіп та, көптеген өнерпаздар, көптеген мықты-мықты адамдар тарихта Абай Құнанбаевпен кездесуін қалаған тірі күнінде. Тіпті осы сұрақты кез келген адамға қойсаңыз да қазіргі заманда тілдесіп көріскісі келетін, бір қолын алып амандасқысы келетін адам болатын болса Абай Құнанбаев шығар деп ойлаймын. Сізді сабырлық рельсінен не шығарады? Жалпы тұлпар, шын тұлпар егер бәйгеде шабатын болса, шын маңдайына алда жүру жазылған тұлпар болатын болса, ол ешқашан өзін кейін қалдырмайды. Екінші орынға ол өлісін тірілісін мәреге бірінші жетуге тырысады. Менің бойымдағы сабырсыздықты шығаратын дүние болатын болса, ол әрине өзімнің басқа адамдардан қалып баратқандығым шығар. Сол нәрсені ойлайтын болсам, сабырсыздыққа бой алдыруым мүмкін. Сіз үшін ең үлкен бақытсыздық? Бақытсыздық ата-анасының разылығын алмау. Ең үлкен бақытсыздық сол деп ойлаймын. Досыңыз бар ма? Әрине, досым өте көп.
кейбір адамдар айтып жатады, досым аз деп. Бірақ Аллаға шүкір, досты маған Құдай берген. Бергенде де шынайы достарды көп берген. Досым көп адамның өмірде. Ең ұлы тарихи тұлға, әйел адам. Әйел адам. Ондай тұлғалар көп қой. Мен үшін Зере анам шығар. Абай тәрбиелеген. Бірінші болып кешірім сұрай аласыз ба? Сұрай алам. Көп жағдайда достықты, басқа қарым-қатынасты сақтап қалу үшін бірінші кешірім сұрау керек болады. Ол дін жағынан да алып қарасаңыз, өте дұрыс нәрсе. Сондықтан кешірім сұраймын. Егер сол нәрсеге тұратын адам болса. Сіз үшін толыққанды бақыт формуласы? Толыққанды бақыт формуласы дейтін... Аллаға деген құлшылығым ең бірінші орында. Алланы тануым болу керек, одан кейін төрт құбылаң түгел болып, атаңнан бауырларың, достарың жаныңда болу. Сол ең үлкен бақыт.